Қазақстанда баламалы қуат көздерін пайдаланатын 130-дан астам нысан бар. Кейінгі 7 жылда энергия өндірудің бұл түрін қолданатын орталықтар мен кәсіпорындардың саны 11 есе өскен. Әріптесім Айнұр Қуатқызы Астанада күн көзінен қуат алып, артылған энергияны саудалап жылына 3 миллион теңгеден астам пайда көріп отырған мешітке арнайы барып келді. Астанадағы Рыскелді мешіті Қазақстан бойынша ғана емес, әлем бойынша ерекше мешіттердің қатарына келеді. Себебі бұл мешіт осындай күн панельдері арқылы күннен қуат алады. Сондықтан бұлар әлем бойынша күннен энергия алатын жалғыз мешіт саналады. Бұл мешіт халық арасында Алланың гүлі аталып кеткен. Бой көтергелі 5 жыл қатарынан тек баламалы қуат көзі арқылы жұмыс істейді. Ғимараттың жарығы мен жылуы энергияны толығымен күннен алады. Тіпті табиғи энергияны артығымен өндіріп, қалаға сатып отыр. Салынған кезде, мысалы, мен сертификаттарына Австрия мемлекетінен берген әлемдегі мешіт алғашқы мешіт. Басқа енді мекемелер бар екен. Dubai'da, Kıtay'da başka mekemeler. Bunlar meşet birinci. Sol için münasul sertifikatı alemdeki en alğaşkı meşet. O sonunda kondurgalar men paydalanatın. Sonuçtan bu da inşallah yerekçilik. Jana bir neçeyinde dünyacının konkursları buladı. Tipte ötkönçüler biz bilgenimizde çok. Bir cuvarı dünyacılık konkurs 102 yarım mın Mekemenin içindeki 180 memleketin içinde sol bizim meşetimiz birinci orunda alıptı. Sonuçtan inşallah bu Kazak yeli için, Kazakistanımız için bu bir endişetistik. Meşit жылына баламалы қуат көзін сатудан 3 миллион теңгеден астам пайда көреді. Алдағы бірнеше жылда күн панельдерінің құнын толығымен өтемек. Ал ел бойынша дәл осылай табиғат көзінен энергия алатын 130-дан астам нысан бар. Экологтар жасыл энергетика саласында шағын жобаларға қолдау қажеттігін айтады. Здесь важная поддержка государства для Табиғи қуат көздері қазір ауадай қажет. Сондықтан мемлекет тарапынан шағын жобаларға қолдау білдіру маңызды. Қазіргі күн, жел және судан қуат алатын нысандар көп емес. Бұл дәстүрлі энергетикадан өзгеше. Сәйкесінше, бағасында да айырмашылық болады. Соңғы 7 жылда баламалы энергия көзін өндіретін ірі нысандардың қуаттылығы 11 есеге өскен. Сонымен қатар Қазақстан парниктік газдар шығындылары бойынша 30 елдің қатарына кіреді. Ал елдегі электр энергиясының 70%-ы әзірге көмірден өндіріледі. Айнұр Қуатқызы, Сағыныш Рахым, Арыстанбек Оспанов, Хабар 24.